Қанипа Омарғалиқызы ұлағатты ұстаз. Қазақ педагогикасында өзіндік орны, қолтаңбасы, сарқылмайтын педагогикалық мұрасын қалдырған әдіскер ғалым ұстаз. Қанипа Омарғалиқызының шәкірті болу. Екіншіден, ең алғашқы еңбек жолымды авторлық сыныбында бастап әріптесі болу өз өмірімдегі аса бір бақытты шақтарымның бірі еді. Ұстазымның әр сабағы даналыққа, өнерге, сұлулыққа тұнып тұрған сабақ еді. Әдебиет сабағы қандай болу керек? Әдебиетші пән мұғалімі қандай болу керек деген сауалдың жауабын хан апамның тұла бойынан тапқандай едім. Қазіргі таңда оқыту бағдарламасындағы айтылып жатқан жаңашыл идеялардың барлығы Қанипа Омарғалиқызының технологиясында бұрыннан болып, өзіміз ол кісінің оқытқан сабақтарында сол оқыту әдіс тәсілдерінің куәсі болдық десек артық айтқандық емес. Магистрлік диплом жұмысын қорғар кезде Қанипа Омарғалиқызы жетекшілік етті. Тақырыпты өзі ұсынды. Қанипа Бітібаеваның инновациялық технологиясы тақырыбында магистрлік диплом жұмысы қорғалды. Сол кезден бастап ғылымға деген, еңбекке деген, өнер жолында да, білім жолында да, өмір жолында да өзімнің анамдай ақылшым болған Қанипа Омарғалиқызына мәңгілік қарыздармын. Ұстаз еңбектері өз іздеушілерін, өз оқырмандарын табуда. Еліміздің әрбір түкпіріндегі ұстаздар қауымы Қанипа Омарғалиқызының еңбегін бойтұмарындай сақтап, ұстаздың технологиясына зәру екендігі сөзсіз. Хан апамның шәкірті Картаева Айжан Маратбекқызының жетекшілігімен Қанипа Омарғалиқызының технологиясын зерттеу мақсатында докторлық диссертация тақырыбын алып отырмыз. Әрине, Қанипа Омарғалиқызының еңбегі уақыт өткен сайын өз іздеушілерін, өз зерттеушілерін таба түсетініне кәміл сенеміз. Қанипа Омарғалиқызының мұрасы өз құндылығын, өз өміршеңдігін жоймайды.